Ал көршілес Қырғыз елінде енді дәрі-дәрмек тек дәрігердің рұқсат қағазымен ғана сатылуы мүмкін. Қырғызстанның денсаулық сақтау министрлігі салаға осылайша қатаң қадағалау орнатпақ. Сала басшылығы бұрын дәрігердің рұқсатымен сатылатын медициналық препараттардың тізімін жасаған болатын. Енді сол тізімге антибиотиктерді де қосуды діттеп отыр. Қазір дәрі-дәрмектің алуан түрін сатып алу оп-оңай бұл Қырғыз елінің денсаулық сақтау министрлігін алаңдатып отыр. Сондықтан олар дәрігердің рұқсатымен ғана берілетін препараттардың тізімін жасақтау керектігін айтуда. Өйткені елде соңғы жылдары өз бетінше ем қабылдайтындардың саны күрт өскен. Тұрғындар ақ халаттылардың кеңесіне жүгінудің орнына қаржы мен уақытты үнемдейміз деп дәріханадан қажетісін сатып алатын болыпты. Первый резонанс со стороны общественности был такой, что мы хотим купить антибиотик. Біз антибиотик сатып алғымыз келеді. Бұл бастама қоғамда қызу талас тудырып отыр. Алайда тұрғындар мәселенің мән-жайын толықтай түсініп отырған жоқ. Түрлі препараттың салдарынан ауру тудыратын инфекциялардың көбеюі неліктен деп ойлайсыздар? Қазір елде туберкулез ауруы белең алды. Мұның сыры неде? Өйткені бізде антибиотиктер еркін сатылып жатыр. Енді дәрігердің рұқсатымен берілетін дәрілердің тізіміне барлық антибиотикті кіргізу жоспарда тұр. Ведомство өкілдерінің айтуынша, өз бетімен дәрі қабылдаудың соңы жақсылыққа апармайды. Тіпті түрлі ауруға шалдықтыру да ғажап емес. Ал нақты диагноз қойылмай тұрып, антибиотик қабылдау адам ағзасына кері әсерін тигізеді. Сондықтан пайдалы кеңес беру, дәрінің сақталу мерзімін анықтау арнайы маманның құзырында болғаны жөн. Какие будут механизмы, чтобы это не ударило? Қандай жағдай болса да, алдымен тұтынушының құқығы шектелмеуі керек. Екіншіден, сапалы медициналық қызмет көрсетуге бөгет болмауы тиіс. Осының бәрін егжей-тегжейлі елеп екшеген дұрыс. Дегенмен, денсаулық сақтау министрлігі дәрігердің рұқсатымен ғана берілетін дәрілердің тізімін жасап қоюмен шектелмек емес. Жұмыс толық жүзеге асу үшін енді дәріханаларда тиісті тексерулер жүргізу керек. Оған құқық қорғау органдары мен қазыналық қызметтегілерді жұмылдыру жоспарланып отыр. Әсел Ауданбаева, Бақыт Шермашев, Виктор Акуленко, Бішкек.